Ақмола облысы дүлей дауылдан кейінгі шығынды есептеп жатыр. Бір кешке шатырлар ұшып, аялдама балкондар құлап, жерде жатқан қоқысқа дейін көкке ұшырған күшті желден адам өлімі де тіркелді. 30 адам түрлі дене жарақатын алды. Электр сымдары үзіліп, 189 елді мекен жарықсыз қалған. Көрші солтүстік Қазақстан облысында да дәл осындай жағдай. Онда да әлеуметтік нысандар, тұрғын үйлер бүлінген. Смотри на кошмар. Это ужас, у нас балкон оторвало. Офигеть. Апат алып келген дүлей дауыл онсыз да вирустан қауіптеніп отырған жұрттың зәресін ұшырды. Тарс-тұрс құлаған жарнаманың алып тақталары, тамырымен жылынған ағашты айтпағанда шатырлар қаңбақтай ұшты. Көшені көлденең алып қалған мына бір көп қабатты үйдің шатыры 4 жыл бұрын ғана мемлекеттік бағдарлама бойынша 39 миллион теңгеге салынған. Біз міне шатырсыз қалдық. Жаздай жаңбыр болса күніміз не болады? 7 жылға қарызға кіргізіп, мемлекеттік бағдарлама деп салып берген. Ақшасын кешіктірмей төлейміз. Қалай болса солай салған болып отыр ғой. Неге ескі шатырлар орнында тұр? Енді кім оны орнына қойып береді? Дауылда 115 ғимарат бүлінген. Оның қатарында 40 әлеуметтік нысан, яғни мектеп, балабақша, ауруханалар шатырсыз қалып отыр. Электр желісіне зақым келіп, 189 елді мекеннің жарығы өшкен. Адам шығыны да бар. 40 жастағы азаматты шеберхана шатыры басып қалған. Дәрігер көмегіне жүгінгендер де көп. Жарақат бөлімшесіне 18 адам қабылдадық. 18 адамның арасында 17-сі амбулаторлық көмек алып, үйлеріне жібердік. Бір науқас ауыр жарақат алып, кеше операция нейрохирургтар операция жасап, қазір пока ауыр күйде реанимацияда жатыр. Көршілес солтүстік Қазақстан облысында да жел секундына 33 метр жылдамдықпен соққан. Мұндағы 7 ауданда 24 нысан шатырсыз қалыпты. 2 адам зардап шегіп, қазір ауруханада жатыр. Дәл қазір электр энергиясынсыз қалған 159 елді мекенге жарық берілді. Ал 30 елді мекенге қар еріп, көктемгі лай су жайылуына байланысты электр желісін жөндеуге бірнеше күн қажет екен. Қазір дауылдан кейін шашылған қалашы ретке келтіріліп, табиғат апатынан келген шығын есептеліп жатыр. Айзат Тұрғынбекқызы, Инала Патка, Виктор Полянный, КТК.